Өлтірдім сені. Мен сені әрдайым өлтіруді тілеп жүргенмін. Енді сенің де өлімің келді. Мен сендердің қандарыңды ағызып өлтірдім. Ендігі қалған сендерді лаваға тастап өлтіру керек. Міне сендерге. Тазалаған қалай екен? Все. Арманым орындалды әйтеуір. Бұлар все ішінде жатыр. Ой, мен кіріп кетіппін ғой. Менің Херобрин екенімді ешкім білмейді. Өлтіріп тастаппын ғой. Мыналарды. Әлі қаншама адамды өлтіремін. Уайымдамаңдар. Қазір мен осы адамды өлтіргенді видеоға түсіріп жатыр екенмін. Ұмытып кеттім ғой. Қазір бір минут мен бұларға видеоны күшті қылып түсіремін ғой қазір. Бірінші рет видео түсіріп тұрғансың ғой. Енді қазір мен достарыммен амандасып алайын. Бәріне сәлем, достар. Сіздер көріп тұрғаныңыздай өздеріңіз Херобрин. Әрине мен Херобринмін. Мен жаңа көргендеріңіздей өздеріңізде мен жаңағы адамды өлтіріп тастадым. Енді тағы да адам өлтіруге кеттім. Оғанға дейін мен қазір немді сөндіріп тастайын. Амандасатын өзімнің осылай достарыммен. Бұл видеомды мен Темір Channel'дің арнасына саламын. Ау, ұшайын. Менің достарым, қазір сендермен амандасып қайтайын, менің жауынгерлерім. О, мына жақта жүр екен ғой, қайда жаңа? Жүреді ғой осы жерлерде. А, міне Крипер менің. Қалайсың, досым менің? Қалайсың? Ой, құрсын, жақсымын ғой. Жақсы болсам болды. Қалғандары қайда? Ой, жүрген шығар сол бір жерлерді аралап. Крипер қайдан білсін оның қайда екенін. Ал енді аспанға ұшайын. Кеттім. Неге шығатын жеріме барайын жаңағы. Неге баратын жер? Сындырайын. Қолым мықты ширавын. Не алтыннан жасалған жер болса да қолым сынбайды, тіпті ауырмайды. Далаға шығатын жол таптым ақыры. Тағы да досым жүр мына жақта Криперім. Енді әлемді мен жаулайтын боламын. Зұлым Херобрин екенімді ешкім білмейді. Вот. Іздеген адынан іздемей ақ табылар деген осы. Іздеп келе жатыр едім осы жерді. Жительдер, сендерді мен өлтіремін. Пышағым қайда өзімнің? Өзімнің жақсы көретін пышағымды алайын. Не болса да мен креативтемін ғой. Қайда мыналар? Қайда кетіп қалды? Міне жүрсіңдер ма? Өлтіремін. Кетіп бар. Өлтірдім. Мына сен бәлені ма? Темірден жасалған қол темір. Сен бір минутта сындырып тастаймын ғой. Десе. Зато железо бар. Бірақ маған ізі керегі жоқ. Шошқаның еті. Бәрі есігін құлтап алған. Арғы бар ма екен? Кім бар? Сындырам барлығын, қиратам астан үйлеріңді. Қазір мен өзімнен динамитті шығарайын және бұларды өлтіріп тастайын. Динамитіммен, алтын динамитім. Қазір сендерді мен өлтіріп тастаймын. Енді кешіріңдер, өмірлерің осылай болатынын сендерге. О, мен досым көріп қалма. Өртеп кетем ауылдарыңды. Ауылдарыңды өртеп, жарып, жарып барып күйдіріп кетемін. Ол сендерге де обал болды. Бірақ енді аман. Ауылдарымды өртеп кетемін. Ах, күн шығайын деп жатыр. Күннің көзін жеп көрем. Осындай күннің көзін жеп көрем. Күн шыға әлі бірақ ай екен. Сондықтан тез-тез өртеп кетейін. Ах, күннің жарығы. Күннің жарығы. Тез-тез маған қашу керек. Тез-тез күннің жарығынан құтылу керек. Өлтіріп тастайын. Адамзат баласы. Сендердің өмірлерің жетті. Енді сендер өмір сүрмейсіңдер ешқашан. Сендердің үйлеріңді өртеп кетемін. Барлық жерлерді өртеп, жарып, енді ұшып кетемін. Тез-тез асты жерге оралу керек. Тез-тез тез жерді қаз, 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 қазу керек. Жылдамдық. Жылдамдық. Жылдамдық, жылдамдық. Мен өзім қай жаққа бара жатқанымды өзім де білмейді екенмін. Әйтеуір аз жерге түсіп бара жатырмын. Оф, өзімнің еліме келдім. Бірақ қайтып маған тозаққа бару керек сияқты. Бірақ өзімнің осы жерімде жетеді, жер асты өңірім. Бірақ бір күні тозаққа да барармын. Немесе өзімнің барып тозаққа барып достарымды көріп қайтайын ескі достарымды. Қазір мен тозаққа баратын өзімнің порталымды жасап алайын. Жасау оп-оңай порталымды. Тозаққа ол үшін тек қана обсидиан керек. Және де қолымда өз тұрған отта келіп тұрмын. Ал жасаймын. Жерге өстіп. Жерге жасаған екі есе ыңғайлы болады. Сөйтіп былай. Осылай істейміз. Осылай. Осылай. Енді осылай өстіп, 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 өстіп. Осылай және де мына жерін алып тастаймыз. Енді ой, мен қалай жасап қойдым? Не жасап қойдым? Білем, ұмытып қалыппын. Ал осылай істей салайын ау. Жарық болып тұрсын. Ой, менің ақымақ басым-ай. Мен қалай істеп қойыппын? Ол осылай төбеде тұратын емес пе екен? Ұмытып қалыппын ғой құрысын. Бармаған қанша күн болды осы порталым. Достарымды кәдімгідей сағынып қойдым. Ескі достарымды. Тамағым ауырып жүр. Енді мен өзімнің әлеміме. Ох, келдім. Ах, уф. Сағындым осы әлемді. Оф, ауасын айтсаңшы. Ох, көк. Менің көк отым. Сені сағынып. Ох, менің де отым көк отқа айналды. Газ, досым, қалайсың? Менің гасым, менің мысығым, менің итім да гасым ғой менің. Ох, сен сағындым, балам. Сен менің балам едің ғой баяғыда. Есіңде ма, кіттай кезімізде әке мен бала деген ойын ойнайтын едік қой. Мен сенің әкең боламын, сен менің балам болатын едің. Сол кезде есіме түсіп кетті. Бірақ мен қазір ойнамаймын. Мен қазір, о, досым, сендерді мен екі есе сағынып кеттім ғой. Ох, досым, қалайсың, менің досым? Өзі бала туып алыпсың сен, досым. О, суға түсіп алайын. Ох, кайфын-ай. Рахаттанып қалдым ғой, бір рахаттанып қалдым. Өртеп тастайық та осы жерді. Сағындым өзімнің елін. Мыналар енді керек жоқ маған. Сосын не дегенмен де креативтемін ғой. Оф, оф, біздің баяғы светтеріміз, осы светтерді алу үшін баяғыда секіретін едік, қазір уже ұшып та жүрміз. Мына жер баяғыда осы жерден қорқатын едік, отыратын бізді қазір тіпті ұрмайды. О-ха-ха, аспаннан тас жауып жатыр. Тасты шағындым осы өзім. О, біздің ана әлемде тас жауса, менің сен мені тағынып тұрсың ба? Слайм досым. От слаймы, сен сағындым бар ғой, досым. Баяғыда ойнайтын едік қой, есіңде ма? Бүйтіп бір-бірімізден бүйтіп прятки ойнайтын едік қой осылай. Не, прятки деппін ғой. Догонялки. Сондай ойнайтын едік қой. Есіңде ма? Ох, баяғы шақта. Ох, досым, қалайсың сен де? Баяғыда екеуміз мерген едік қой, досым. Досым, абрикосым. Сенің атыңды просто ұмытып қалып тұрмын да, қалай еді атың? А, есіме түсті, скелетонес қой, скелетонес. Есіме ток-ток түсіп жатыр, скелетонес. Өзімнің әлемімді сағындым ғой, туып өскен. Бірақ ата-анам қайда екен? Осы жақтағы осы жердің ауасын сағындым ғой, кәдімгідей иісін. Мына ағаштарға тығылатын едік баяғыда. Осылай ұшқан қалай керемет. Енді мен ана әлемге барғым да келіп тұрған жоқ, одан да ешкімге тимей-ақ өзімнің елімде өмір сүргім келеді. Онда достар, ендігі әлі де видеомен түсірермін. Бұл только бастамасы ғана. Әлі қызықтар көп болады. Сіздермен болған мен, Херобрин. Және де келесі видеоны тез шыққанын қаласаңыздар, Темір Channel арнасына лайк басып, коммент, то есть Темір Channel арнасындағы видеоларға лайк басып, және осы видеоға лайк басып, және подписаться етіп кетіңіздер. Ал біз, ал мен енді біз десек те болады мына әлемді. Енді келесі видеода шыққанын күтіңіздер. Біз видеомды аяқтаймын. Сау.